Абдыраш, қыздар қайда? Анау емес пе? Жынды ма мыналар, не істеп тұр? Амина, не қарап тұрсыңдар? Ештеңке. Ұлдарды қарап тұрсыңдар ма? Oh my God. Кәусар, Кәусар, ей, не қарап тұрсың, жынды? Қыз таппадыңдар ма ойнайтын? А, не қарап тұрсың екеуің екі жақта? Амина, не болды, не қарап тұрсың? Мам, барыңызшы, өзім ойнай беремін қазір. Ойнаймын. Жоқ. Подружкаларымды күтіп отырмын. Қай жерде? Мына жерде подружка көріп тұрған жоқпын, кіл ұлдар. Күтіп тұрмын подружкамды, ана жақтан шығады ол қазір. Сөйлемеңізші, бір позор. Жандысың ба сен, қыз? Кәусар екеуің не ұрысып қалғансыңдар онда? Кәусар қайда? Ана жерде тұр ол да. Тұра тұршы, Айна. Тут баршы, Кәусар, мама. Сен баршы. Мама, мама да сені. Баршы. Сені мама шақырып жатыр. Сені шақырып жатқан шығар. Бара тұршы, мамаға қазір келеді деп айта салшы. Амина, жүр, давай, қайтыңдар. Ой, мама. Қараңғы болды, жынды ма? Футбол көрмегендей тұрсыңдар ғой. Ойбай. Қыздар, тамақ ішпейміз ба? Мына қыздар не істеп отыр? Естімей аларыңдар. Өзі ұқыпты да, еще әдемі ғой. Ой, сен көрсең, сен де сынып қаласың. Прям әдемі. Ой, қазір фотосын жіберемін саған. Oh my God. Ішеді екен бұл. Алло. Иә, ол кешке шығады ғой, сол кезде фотоға істеп беремін, иә. А? Не істеп жүрсіз, а? Түкте, кімді айтып жатсың? Нені? Кімді айтып жатсың әдемі деп? Подружкамды. Подружкам әдемі ғой. Кешке қайда шығайын деп жатсың? Далаға. Мам, болды, бармайшы. Не тыңдап тұрсыз? Тыңдап тұрған жоқпын мен, жай сені жай Мам, мен көрдім ғой. шайға шақырайын дегем. Кәусарға не болды да, шайға шықпайтын болдыңдар ғой, Кәусар? Кетші. Кім? Не істейсің, Амина? Не ол, кім, айтсаңдаршы маған да. Ана, кетші, жабаспай. Не болды, қайда шығайын деп жатсыңдар кешке? Көшеге. Сендер Семейде Сен де шығасың ба? Жоқ, Амина. Шығамын. Қай жаққа барасың? Сендер деген Семейде ешкім танымаймыз деп жатыр Кеше едіңдер. танысып, бізді қыздар шақырды кешке. Футбольный жаққа. Футбольный жақта кеше ұлдар ма ол жерде? Мен қыз көрген жоқпын. Бар, ол жақта Бар, қыздар. мам, олар просто кеше шықпады. Олар кеше қонақта болды. Иә. Мам, болды, кеттікші. Кәусар. Барыңыз, мам. Мынау кәдімгідей басын жуып дайындалып жатыр ғой. Мам, болды, жүріңіз, шай құйыңыз. Айна. Амина, сен не радостная болып жүрсің? Ой, ештеңке, мам. Бақыттан басың айналып, айтшы. А? Не? Просто бүгін прям күшті күн болайын деп тұр да, соны сезіп тұрмын. Ана тіптен душқа түсіп бә. Амина, Мамаған ақша жіберіңізші. Сендерге не болды? Подружкама подарка алайын. Қайда подружка? Сенде подружка жоқ дедіңдер ғой. Мам, косметика. Подружка жоқ дедіңдер Анау ғой. Шанель духиңізді бере тұрыңызшы. Спрей қайда шаштың? Ана жақта ғой. Ойбай. Сендер күндізден бастап қалай, бұрында сендер бүйтіп дайындалмайтынсыңдар. Мам, олар енді городская ғой. Сол, біз И что городская? Соншама өстіп дайындалу керек па? Иә, мам. Ма, сіз сіздің бұл, сіз сөйлейсіз ондай. Е, сендер ана футболдағы кешегі біреу жігіттерді неғып тұрған жоқсыңдар ма? Мам, қайдағы жоқты ойламаңызшы. Иә, мені сөйтіп алдап қоясыңдар екеуің. Қумаңызшы, мам. Е, қумаң деген қалай еді? Жындысың ба? Мам, просто бақыттан басым айналып. Жындысың ба, Амина? Маме, бүгін шашымды бұйра алайын. Мыналарға не көрінді? Амина, Крабик бар ма? сен вообще ұшып жүрсің ғой кәдімгі. Ұшсам не бопты? Ұшсам, бақыттан басым айналып. Не үшін? Сол подружка тапқаның үшін ба? А? Я енді подружка таптым ғой. Сол үшін бақыттан басың айнала ма, не? Я енді семейде ішім пысып жүрмейтін шығармын. Қойшы, бұрын да сен бүйтіп подружка тапқанда былай басың айналған жоқ. Айналды. Амина. Бір күшті адам бір дайындалып отырса, сендер ғой бір мешать ететін шығар. Сол ғой, мам. Мама, мен бір кісіге звондап алайыншы. Бай, бай, ұзын бойлы. Иә. Мама, болды, жалғыз. Жарайды, иә, дайындала бер. Мама, уже нервно бітті. Нервно тиіп жатыр просто. Біресе мынаны сұрайды, біресе ананы сұрайды. Иә, қазір шығу керек не болса да. Жігіттер. Ойбай. Бай, бай, бай. Достар, екеуі бір жігіттің фотосын қарап тұр ғой. Не істеймін, достар? Қалай айтамын? Бай, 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 бай. Екеуі если білсе, вот быт болады, достар. Вообще өмірімде осыдан қорқып едім бар ғой. Екеуінің де соткасын байқадыңдар ма? Бір жігіт тұр, бір жігіттің фотосы тұр, достар. Қалай айтам? Или бүгін белгілі бола ма кешке? Күтеміз енді дворға шыққанда. Мам? Мама? Мам? Ойнап жүрсіз ба бізбен? Жай пранк қой. Не болып? Пранк. Мама аңдып жүр ғой бізді. Аңдыған жоқпын, кешір, шын айтамын, пранк ол. Бай, бай, бай. Жай пранк жасап жатырмын ғой. Не істейді? Мені іздей ма, іздемей ма? Бұларға мама керек па, керек емес па? Ой, керексіз, мам. Қойшы, керек болма. Даже менімен бірге шай ішіп жатқан жоқсың ба? Мам, косметикаңызды бере тұрыңызшы, пожалуйста. Қойшы енді, тіптен дворға боянып шықпайтын шығарсың. Ой, өзім бүгін бояй берейін. Мама да дым түсінбейтін болды. Надоелсіз бе? Адамды түсінбейсіз. Подростокпыз ғой бізде. Бізде адамбыз ғой, сіз де сондай болдыңыз ғой. Кәусар, Амина, байқаңдаршы, достарың менде. Ол сендер танымайсыңдар ғой соншама соншама беріліп, сырларыңды ақтарушы болмаңдар. Кеше ғана танысыңдар ғой. Подруга болсын. Соншама дайындалып не қылып жатсыңдар? Дайындалады. Олар да қыз ғой біз сияқты. Біз де қызбыз, біз де боянуымыз. Точно қыз ба? Кеше мен футбольный жақта мен қыз көрмедім. Просто сіз көрмедіңіз. Сіз кеткен кезде олар жүрді. Точно ма? Мама, новый пудра алу керек. Мама, тушь алайықшы. Екі ақ пудрам бар менде. Бай. Біреуі серебристый, біреуі мынандай. Ма, сосын сіз бүгін далаға шықпаңызшы. Не үшін? Жынды ма? Шықпаңызшы. Мам, Вообще. бүгін кәрілерге далаға шығу. Шығуға болмайды. Жарайды, өтірік айтамын. Мама, Не кәрі деп тұрсың? кәрі емес, жассыз ғой, 18 жассыз ғой. Е, не айтып Мам, тұрсың? шықпаңызшы. Ей, жақпас маған. Не үшін? Не, Еще тездеп жоқ. бүгін бомба атылады. Амина, құдай сақтасын. Жастар жүреді, короче. Иә, мам. Ма, еще терезелердің бәрін жауып қойыңыз, шторды жауып қойыңыз, есікті құлыптап қойыңыз. Сосын бізге звондамаңыз. Сотканы үйде қалдырып кетемін. Жоқ, ал кетеміз. Біз, короче, звонок отключен болады. Бай, бай, бай. Мама, сен соткаң қайда? Ей, Тиіспе, тиіспе. Не жасырып жүрсің? берші, звондап Жоқ, алшы. соткаңмен звондап алшы. Не, сотканың зарядкасы бітті. Мен соткам бос емес. Андай пудра подарить етемін. Керек емес. Соткам өзіме. Менде екі пудра бар, берші. Жоқ, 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 ол соткаңды ал. Сен тәте дейді ау. Ой, иә. Ай, пай, пай, ұзын бойлы, денелі арыстандай. Ла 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 ла. Амина, берші, ана кім суреті? Қайсы, кімнің? Көрсетші. Кетші, мен саған көрсетпеймін енді. Сен маған. Бір жігіттің фотосы тұр. Жігіт емес, мама, ол Енді. Подружкам. Айна, көрсет. Қызым, кетші. Қазір мен саған енді секреттерімді айтпаймын, өйткені сен менің секреттерімді тықтың. Амина. Мама, кетіңдерші, немене алдап қалған бәлесін? Қандай жігіт болды? Түрі әдемі былай. Қалайсың?